ошондо желмогуз уулу Сарыбай, адамдан артык капырай, көздөрүн көрсөң ородой, мурунун көрсөң бородой, көзү гүлдүн быткылдай, көрүнгөн жанды жуткундай, булчуңу бука белиндей, булкушкан жанды жегидей, карагай кайың байтерек, булкуп жулкуп ойногон, кармаша келген душмандын, калтырбай баары сойлогон, кармаша келген батырдын, башын кеспей койбогон, ушу турган Сарыбай, найзасын канга чыктаган, кармаша келген душманды, кара жерге ныктаган, бир уктаса капырың, 7 күн катар уктаган, оозунан түтүн буркурап, көзүнөн жалын шыркырап, карын көргөн адамзат карай албай зыркырап, желмаян минип жулкунуп, адамдан артык булкунуп, кылкылдаган кол баштаса мол баштап, кыргызды көздөй жол баштап, желмогуз өчүн алмака, алла кандай кыргызга, бир мүшкүлдү салмака, кабылам манназ дегендин, тукумун курут кылмака, семетейди союм деп, башын кезип коюм деп, ал Гүлчору батырга, каалайманды салам деп, өпкө чайкап кан ичип, өтүн жарып алам деп, Семетей уулу Сейтеги, кылымды бузган тентеги, ал жаш бала Сейтекти кашайтып көзүн оюм деп, желмогуздун куну үчүн алакандай кыргызды калтырбастан ором деп, калтырбай баарын сором деп, ат өлүгүн боо кылып, эр өлүгүн тоо кылып, ушул турган таласка түн түшүрүп салам деп, адам көргүз бир үлкөн күн түшүрүп салам деп, адырмак ашу жер менен, асманды челген бел менен, будурмак ашу жер менен, булутту челген бел менен, найзакер батыр эр менен, айбалта чапчы мыктысы, аянбаган шер менен, айдын караңгысында аянбастан келгенин, сунган найзаң учуна жаңылбай аткан мергенин, калтырбай колун алыптыр, ошондо баштап жөнөп калыптыр. Асман ачык жер бүркөк, жердин бети чаң болуп, көргөн адам таң болуп, акыл айран ал болуп, Кудай бетин салбай кал, түркүн жер менен, түрмөктү булут бел менен, желмогуз өчүн алмака, каалайманды салмака, кастарын тиккен кез экен, ушу турган Сарыбай, жетим жүрүп жетелеп, жетишпезди кетилип, 18 миң аламга жалгыз батыр болом деп, атасы желмогузда батырдын калтырып кеткен керрези, калтырбай баарын ором деп,
қармаша келген душманды, қалтырбастан сұрым деп, қалғада ашқа теш, тарудайдан бұрқырап, қарын көрген адамзат, қарай албай зырқырап, алдындағы желмаян, басқан ташы құм болып, даңқаның көрсең ошондо, ошақ ақтөбеде чырқырап одым. Кебір жерін қарасаң, айдың чалқар айдың көл, кебір жерін қарасаң, чөп шықпаған тақыр жер, кебір жерін қарасаң, шамал жүре барқырап, кебір жерін қарасаң, сусың ағап шарқырап, түркін желменен таласты көсе бет алып, алла қандай асқыр қызды чапмаққа, есебін чындап тапмаққа, ошо манастың ұлы Семеттей гүл чорросын баш қылып, қалтырбастан соймоққа, бабасы Бақай дегендін қашайтып көзін оймоққа, 29 өчін алмаққа, келе жатқан жерінде Құдай бетін салбай қал, қара дөні сойып тұр, ентералы жезбелек, екі балба ошондо қатарлаш сойып қойып тұр, атағана дүние, аны таштап салыңар, жылғынды кен қол кен таластан асқырғыз, манастың ұлы Семеттей ұлы Сейтеги, баян Алманбеттіні гүл чорро, авасы Бақай қария, ақылы көлдөй дария, айтқан сөзі жария, көпті көрген олия, ошаң алдеміне қамы кебі бар, емің ошондон ғанаға баралың арадым. Ошондо жылғынды кен қол кен таласты жердешіп, атпай қырғыз көп барғындың елдешіп, арық бойлап ошондо қонып жатқан кез екен, ойдоғының барысы болып жатқан кез екен, қызын айза қолға алып, ырғап жатқан кез екен, күндізі қымыз түні қыз, алақандай асқыр қыз, ошондо жырғап бір ғана жатқан кез екен одым. Өзің көрген кең талас, жалбырағы жарғақтай, қара құрты бармақтай, балтырқаны билектей, маралы қачып чу қойсо, малла қашқан иннектей, қайынға туған құштары, қамынып тұрат ұшқаны, тереке туған құштары, темені тұрат ұшқаны, чырпығы бар чынардай, чынары бар мұнардай, чымчықтары улардай, улары бар бүркіттей, бүркіттерің үзіктей, сары чычқанның қарасаң, жаны барым кең талас, ошо саралеле мойын күчүктөй одым. Құлындары құландай, құландары құнандай, кескелдірген қарасаң, кері құлаш жыландай, жыланы бар арқандай, жан жаратқан жаны бар, жазаған екен арғандай, ақ тұйғыны бұлбұлдай, арғымағы дұлдұлдай, арзып келген адамзат, таласқа келіп тұрғындай, гүлді чучук мергенше, жебе тұрған жербекен, күнді бәлі жігітке, деве тұрған жербекен, ақ бараңды иінге, аспай тұрған жербекен, аяқтай ташқа бекініп, жатпай тұрған жербекен, арғызыққан адамзат, батпай тұрған жербекен,
арқар құлжа киген ошаң атпай бір ғана тұрған жер ме екен оным ең өзің көрген таласта отырмалдан жылқы көп олыққандан тыншы көп жанжырғатқан ұйқы көп жағын жанған ырчы көп қарегінден күріш көп қалайынан күміш көп адырынан тегіс көп арығынан семіз көп жалқысынан егіз көп жапан шыққан жеміш көп барғанынан келген көп бараң атқан мерген көп айбалтадан қылыш көп айранынан қымыз көп адамындан ырыс көп жылмаңдаған жуан көп жырғап жүрген улан көп өзен сусу көп өрдек чүрек қусу көп бөт сазы көп бүлні ұчқан қазы көп адырындан арқар көп адамында дарқан көп түзөңүндө түлкі көп қолтуғында қоян көп алтын өзен бұлақ бар айта берсең бұяқ бар күміш өзен бұлақ бар ошо көнөрбөгөн бұйық бұрудым ең ақпайған бар құмына алтымы шашып барышқан жетімі шашып 80-ге сермеп қана жарышқан тоғдай арқа бел болып 90-ға шығып қалышқан бір жолқың айтқан ақылы бір ұры жұртты байытқан ақыл баштан қашқанда алламандап шашқанда ақыл тапқан ғайыптан басташа келген душмандың бақтысын баштан тайытқан ақсақалы жарқылдап ошо чалдар эле сонун кыргыз тыныдым эзелтен кыргыз калкында эл кутман болушкан күмүштөй самай жаркылдап бир нече жаш толушкан балдарын өсүп жетилип бакыт талай жолуккан жетелеп колдон небере ошо кызматын кыл элине ала тоодой заң койгон ак элечек балпайган кемпири сонун кыргыздын ошондо ат чабышып байгалган эл сайышып майзалган ак калпак кыргыз калкынын ысыгына күбөгөн суугуна тоңбогон кара чепкен ак калпак душмандын жолун торгогон жигити сонун кыргыздын кызылдан кийген керемени кыркалай таккан түймөнү ошо жашылдан кийген көрмөнү жакшылар таккан түймөнү кийгендери кандагай жүргөндөрү шамдагай көчкөндө төнү ондогон кыядан көчүн оңдогон келен кор чачпак кең сору ошо келин эле сонун кыргыздын карагат көзү коймолжуп каркыра куштай буралган бешкөкүл кыргыз кызы деп пейлиң сүйүп кубанган кызыл көйнөк айча бел кыздары сонун кыргыздын ала тоо деп аталган жери сонун кыргыздын ак калпак кыргыз аталган эли сонун кыргыздын жылгынды кең кол таласта семметейдин сейтеги ас кыргызга хан болуп атагы журтка таң болуп Сейтек батыр ер болуп, атасың ер Семетей батырдан, артығырақ шер болып, қатылғандың қатығын беріп тұрған кез екен. Семетей ұлың ер Сейтек толып тұрған кез екен. Батыр Сейтек атақа қонып тұрған кез екен. Алла қандай қырғызды қорғап тұрған кез екен. Дұшман жолын ошынды торғап тұрған кез екен. Ер Сейтекті қырғыз ел мақтап тұрған кез екен. Дұшманға шондың алдырбай жылғынды кен қолға аласа. Алла тоның қырғызын Семетейдің Сейтегі қылымды бұсқан тентегі. Ошонда сақтап бір ғана тұрған кез екен одым. Баңа бакесі ер бақай, ақылманға батыр шер бақай, ақыл көлдей дария, айтқан сөзі жария, көпті көрген олия, ақылчысың ал болып, ту түбінде тұручы, дұшман келсең ошондо, айқырып найза сунучу, құдай бетін салбай қал, тай бұрылдай ат мінген, ақ олпоқтай тоң киген, бүткөн бойын қарасаң, күміштен соққан мұнардай,
колдоруна карасаң көп токтолгон чынардай, атасы Манас батырга булгап койгон немедей, бетор оюн жөнеле чулгап койгон немедей, ошо өзүң көргөн семетей, батыр ошондон ал болуп, Алмамет уулу Гүлчорро үйдө жүрсө чара, айгайлайган жол менен айкашканда миң чорро, көкпөк теңири кийинген, гүлдүрөгөн алча эр чорро, ак телкидей ат минген, ок өтпөгөн тоң кийген, кыл куйругун чарт түйгөн, жекей бозун курчанган, жети түмөн кол көрсө, жеке кирип кол салган, кылычын кынга майлаган, кармаша келген кезинде кырмыз шанын Мурадыл, Алокенин Коңурбай экөөнүн катары жайлаган, өзүң көргөн Гүлчорро Эрсейтектей баланын кеңешчисиң ал болуп, жылга турган кезинде айгай салып бакырып, Гүлчорро деп ошондо аба келип чакырып, ал боз бала келгенде кабарды катуу бергенде Кудай уруп салды деп, Желмогуз уулу Сарыбай келип калды деп, Желмогуз уулу Сарыбай атамдын өчүн алам деп, алла кандай кыргызга балакетте салам деп, келип калган кези деп, кабар айтып турганда, айгай салып бакырып, ошол турган береге, алла кандай ас кыргыз, бирин бири чакырып, добулбазы какты дейт, добулбазын каккылап, айгай салып ошондо чакырышып турду дейт, көө чаң асмандап суюлуп, Кудай бетин салбай кал, алла кандай ас кыргыз, анда ошондо жыйылып, ата гана дүнүйө, Алмамет уулу Гүлчорро айгай салып бакырып, аба кеси Семетейди чакырып, Семетей уулу Эрсейтекти чакырып, айланайын калың кол, Желмогуз уулу Сарыбай келип калыптыр, балакетте салыптыр, кара дөөнү союптур, качайтып көзүн оюптур, энтералы жезбилек экөөнүн катар союптур, кес келгенди жоюптур, 18 000 аламга жалгыз батыр болом деп, ушуп турган ас кыргыз, атамдын өчүн алам деп, Эрсеметей батыры, аба батырын кошо баш кылып, башын кезип салам деп, Сарыбай келип калыптыр, айланайын калайык, кандай кылса кылайык. Ушу турган Сарыбай алдынан тозуп баралы, калайманды салалы, каршы тозуп алалы, кылбаганды кылалы, Сарыбайдын калың кол. Ошону калтырбастан кырылыңыдым. Атаңдын көрү дүнүйө, Желмогуз уулу Сарыбай, кечең абам Семетей болуп турган кезинде, Семетей деген атакка конуп турган кезинде, жылы жылкы 25 толуп турган кезинде, атасы Манас батырдын кунун кууган кезинде, карагы тагакканга барып турган кезинде, калайманды какканга салып турган кезинде, Кан Коңурбай батырды алып турган кезинде, кырмыз шанын Мурадылды сойгондо, башын кезип койгондо, кабылам Манас өчү деп, калың кара санжылкынын алганда, айдап келип калганда, Аллокенин Коңурдун башына бала салганда, жекеге чыккан жеринде, ошол башын кезип алганда, атаңдын көрү дүнүйө, ошо Сарыбай гана кайсы кишелең. Желмогуз уулу Сарыбай, эрбең толгонсуп, эми киши болгонсуп, эрбейип атка мингенсип, эл аралап жүргөнсүп, атамдын өчүн алам деп, эми келип калганы, кес келишкен душманга калайманды салганы, айланайын абаке, кайрат күчүн канаке, ушу турган Сарыбай, алдынан тозуп баралы, калайманды салалы, Сарыбайдын калың кол, калтырбай барын кыралы, кылбаганды кылалы, найза керген ыктуудан, жонун айласын билген мыктуудан, айбалтаны чапчудан, жонун айласын мыктап тапчудан, ошо бараң атка мергенден, басташып жого келгенден, калтырбай жыйып алалы, ушу турган Сарыбай, алдынан тозуп баралы, бир мүшкүлдү салалы, ата Манас
қабылан, алтын айдар чөк бөлбө, Әзіз қандын Алманбет, ақ балтанын ер чуақ, Уллақандын ер сырғақ, Алла кебізер бақай, уағында мен ұқсам, жабылаш онды барыптыр, атасы батыр жел моғыз, аға бала салыптыр, башын кезіп алыптыр, ушы тұрған Сарыбай, атаның жолын жолдойлы, біз тағы чоғы баралы, ушы тұрған Сарыбай, башына бала салалы, қалың қара көп қолын қалтырбай қырып салалы жел моғызды Сарыбай. Ошол башын кезіп алың Девешенті ошондо Алманбеттіні гүл чорро күңгүрөніп күйләнді, өзінен өзі сөйленді, Манастың олы ерсенмен, келверсіген ернемен, озынан түттін бұрқырап, көзінен жалын шырқырап, тұтуында тұрам деп, қармаша келген дұшманды, қаршын найзаң ұрам деп, қылбағанды қылам деп, еделкей күчім салам деп, Желмоғыстың Сарыбайды алам деп, атағана дүние, ошыл кезде береге, семетейдің сетеге, қылымды бұсқан тентеге, минген аты құлансыр, қайуынан қабылған, ошо құмды чөлден табылған, Құдай бетін салбайғал, құлансырды миндірдейт, 12 құлаш сырнайза, қарусына елдірдейт, оқ өтпеген теміртонды кидірдейт, құлансырды бұлқынтып, атырылтып жұлқынтып, еліктіре бұлқынтып, ел өлгенде жұлқынтып, анын бері жағында, Манастың олы ерсенмен, келберсеген ернемен, ашығын алтын қызыл тұл, олоты аштады, қызықты қату баштады, өзін көрген тайбұрылды меніптір, атадан қалған ақ киіптір, 9 құлаш сырнайза, толғып қолғын алыптыр, тодой арқа бел болып, өзін көрген семетей, тоқылой жөніп қалыптыр, мұның бері жағында, Алманбеттің гүлчоры, Алманбеттей көрініп, көргенде көңілі бөлініп, Құдай бетін салбайғал, атакесің Алманбет, таласты келіп жердеген, қырғысты келіп елдеген, қылычынан қантам, қырынан намыз бербеген, жекелешкен дұшманға, жеңіліп тақыр көрбеген, өзін көрген гүлчоры, ер Алманбет батырдан артықша туылған емес пе, оңдалысы кең болған, орысы бұсқан шер болған, солдалысы кең болған, солонды бұсқан шер болған, ер гүлчоры батырдай, азырынша кім болған, қармаша келген дұшманы, қармашаң албай тім болған, ұшыл тұрған гүлчоры, Құдай бетін салбайғал, айғай салып бақырып, аққалпақты қырғыздың арбағын айтып шақырып, жаз айылын салынып, жалпы қырғыз жұртының арбағына жалынып бергендерді бір бөлі айдап кірді көрдің бе? Ошол кезде қарасаң қаратандай қырғыз қол, ошо қайнап бір ғана кірді көрдің бұңадым. Өзің көрген қырғыз қол, Сарыбайдың алдынан еми тозы барысақ деп, қаламанды салысақ деп, Сарыбайдың қалың қолды қырысақ деп, қылбағанды қылысақ деп, батырлары желігіп, өзінен өзің елігіп, Құдай бетін салбай қал, Сарыбайдың қалың қол, торып кетіп арратат, чавалдардың белдері, ұрып кетіп арратат, чорқоқтордың аттары, жорып кетіп арратат, қылқылдаған қалың қол, түріліп кетіп арратат, батырларың алдында сүйініп кетіп арратат, қорқоқторың арқада, қаражандан ошондо түңіліп кетіп арратат, қылқылдаған қалың қол, жайнап кетіп арратат, қаратандай ошондо қайнап кетіп арратат, Ергүлчорро жол баштап, арқасынан семметей, қалтырбастан бардығын айдап кетіп арратат, айшығың алтын қызыл ту, аштап кетіп арратат, ең алдында қарасаң, Ергүлчорро батырың, жанындағың ерсетек, құлан сұрды жолқынытып, атырылты бұлқынтып, қылқылдаған көп қолды, ошонда баштап кетіп ұрып, Құдай бетін салбай қал, жердің беті чаң болып, ақыл айран ал болып, асман ашық жер бүркек, көрген адам таң болып, қылқылдаған қырғыз қол, жер айланып зақымдап, Сарыбайдың қалың қол
ошондо келген экен жакындап, кылкылдаган кол болуп, ортосу көчө жол болуп, аянбастан ол болуп, атагана дүнүйө жазайылатып жатыртып, Кудай бетин салбай кал, жезна үнү такылдап, барабан үнү бакылдап, чымчык учпас кең сайдан, чымырын туртуп не жезнайдан, адам коркпой өлүмдөн, ат өлүгү боо болуп, эр өлүгү тоо болуп, суу ордуна кан агып, беттешип турдуң эки кол, кылкылдаган кол болуп, аянбастан мол болуп, ошо кезде карасаң, ажап кызык тамаша, айрылбаган баш калбай, ал жайбаган каш калбай, бутту сынып ошондо, чоллоктогон андан көп, көзү чыгып ошондо, оллоктогон мындан көп, колу сынып ошондо, коллоктогон андан көп, жаны чыкпай коркурап, өлүп жаткан андан көп, а дүйнөнү бир жолу көрүп жаткан андан көп, бир жак четин Гүлчору оюп кирип кетти дейт, бир жак четин Эрсейтек союп кирип кетти дейт, Эрсемете батырың туу түбүндө турду дейт, кармаша келген душманга кайкайтып найза сунду дейт, кылбаганды кылды дейт, Сарыбайдын калың колду кырды дейт, анна ошондо Сарыбай өзүнөн түтүн буркурап, көзүнөн жалын шыркырап, калгадай кашка теш, калайыктан башка теш, таруудайдан быркырап, өзүн көргөн Сарыбай, жаңгазанда башы бар, жаткан итте кашы бар, Кудай бетин салбай кал, алла кандай кыргыз колго барыптыр, кыргындык атуу салыптыр, кыйла колдун ичинен далайың өлүп калыптыр, кыл мурутун сыйпайтып, эл өлүгү тоо болуп, азууларын аркайтып ат өлүгү тоо болуп, суу ордуна кан агып, Кудай бетин салбай кал. Ошо кезде карасаң ажап кызык тамаша, Сарыбайдын калың колу алакандай ас кыргыз кан жүргүзүп кырылды, өлүктөөдө жыйылды. Ошондо дөбө болуп өлдүң одом. Андай кызык болгондо, кол кырылып турганда, минтепе Кудай урганда, Кудай бетин салбай кал, желмаянды миниптир, 12 кулаш найзасын каруусунан илиптир, өзүн көргөн Сарыбай ортого чыгып жүрүптүр, Кудай бетин салбай кал. Ошол кезде Сарыбай алдындагы желмаян оозун буруптур, жекеге чыгып туруптур, ушуп турган желмаян эки көзүн калбаскан, маң баскан, ушуп турган желмаян учат экен, жаны бар, Кудай бетин салбай кал. Жекеге чыгып турганда, аттын оозун бурганда, бул кызыкты кылганда, алакандай ас кыргыз турду жыйылып, кармашондо тыйылып, каптап келди үйүлүп, ана ошондо биреги Алмамет уулу Гүлчору айгай салып бакырып, ана ошондо карасаң, жекеге деп чакырып, алдындагы Актелки санга бир салып, Манаста үн салып, Манас деп, Батыр Эрмага жанаш деп, Алмамет Батыр келчи деп, жалгызга жардам берчи деп, ушуп турган Сарыбай тартынамын несин деп, бала күлүс өзүм деп, жекеге чыккан кезим деп, Сарыбайга бет алып, өзүн көргөн Гүлчору ошондо жекеге чыккан кезде экен одо. Ана ошондо карасаң, ажап кызык тамаша, маңдай теске турушту, Жалмагыз уулу Сарыбай, Алмамбеттин Гүлчору жекеге ошондо чыгышты. Аны Кудай бетин салбай кал, өзүн көргөн Гүлчору жекеге чыгып барды дейт, алдындагы Актелки аттын оозун бурду дейт, ал Сарыбай капырга айтып сөзүн турду дейт, атаңдын көрү Сарыбай, адамдан артык капырай, аштыгың чийкиң урдукпу, калың элиң сордукпу, айтканын кылбай койдукпу, каптап мында келесиң,
айтпай дебей Сарыбай, қолды ұшындап саласың, қандай құрған адамсың, Құдай бетін салбай қал, деп өшентіп Гүлчоро, ел Сарыбай сен болсың, ел Гүлчоро мен болдым, атаңдың көрі дүние, мен ұшы тұрған Гүлчоро, Алманбеттің баласы, ұшы тұрған Гүлчоро, қалайманды салғамын, Алаокенің Қоңырбай, Авакем ерсеметей батырға, бет келген жерде береге, башын кезіп алғанмын, қылбағанды қылғанмын, қырылышқан дұшмандың, қалтырбай барын қырғанмын, кес келгендім бардығын, қалтырбастан орғанмын, қырылыша келгенде, қалтырбай барын сойғанмын, башын кезіп қойғанмын, атаңның көрі Сарыбай, ербең толғансып, емей кешей болғансып, ербей атқа мінгенсіп, ел аралап жүргенсіп, атамдың өчін алам деп, емей келіп қалғаның, қалайманды салғаның, кес келішкен дұшманға чу шығарып тұрғаның, Сарыбай сені сой болсам, қашайтып көзің ой болсам, тындым қылып қой болсам, қылбағанды қылбасам, ұшы құрқа ұшы тұрған қалың қол, Сарыбайдың қалың қол, қалтырбай барын қырбасам, Гүлчоро болбой өлейін, тулбай тұлна чөгейін, деп өшентіп Гүлчоро, антып айтып тұрғанда, өзің көрген Сарыбай, күңгірленіп, гүленіп, Гүлчороға сүйленіп, атаңдың көрі Гүлчоро, Гүлчоро сені соямын, қашайта көзің оямын, қандай асқыр қыз, түн түшіріп саламын, адам көргіз бір үлкен, күн түшіріп саламын, атам батыр желмоғыз өчін аламын, уламадан уласам, білгендерден сұрасам, ұшу тұрған береге, сенің атаң Ерманас, жанында бар Алманбет, жалпы берен Гүлчоро, жабылыша барыптыр, береге менің атам Желмоғыздың башына қаран түнді салыптыр, башын кезіп алыптыр, Желмоғыз өчін аламын, ала қандай қырғызға бәләкетті саламын, Манастың ұлы Семетей батыр дегендің башын кезіп аламын, жалғыз ұлың Сейтегің, қылымды бұсқан тентегің, Сейтегіңді сой болсам, тындым қылып қой болсам, қажайтып көзін ой болсам, тақиядай таласты, тақыр талап албасам, улыш-улышты қылбасам, біріңді қойбай қырбасам, Гүлчоро сені сой болсам, қажайтып көзің ой болсам, Сарыбай болбой өлемін, шын дүйнөні көремін, атам батыр Желмоғыз өчін алмаққа, жерді кезіп келемін, 18.000 аламға, жалғыз батыр болуымын, қармаша келген дұшмандың, қажайта көзін ойымын, алдымдағы желмаян, аға қамшы саламын, ұшы тұрған таласқа, аянбастан барамын, қалтырбайша баламын, найзакердің бардығын, қалтырбай қырып саламын, мергендердің бардығын, башын кезіп аламын, айбалта чапчы мұқтуны, жонын айласын білген ұқтуны, барын қырып саламын, атаңдың көрі Гүлчоро сені бұл жерде алдым менен соямын, жоруларға жем қылып, жолға таштап қоямын, көзімді чұқу аламын, тұтуында тұручы, қармаша келген дұшманға қарсы найза ұручы, Манастың ұлы Семетей, Семетей дегенге азыр жеті барамын, аның қардың жарамын, қоқыш тапқанға қанамын, Желмоғыз өчін аламын, қойдай башын кеземін, қоңдай için жарамын, балаң бақай қария, көпті көрген олия, Желмоғызға барғанда, қалайманды салғанда, бақай найза салған дейді, Алманбеттей батырың, башың кезік алған дейді, Алманбеттің баласы, ел Гүлчоро сен болсың, Желмоғыздың баласы, ел Сарыбай мен болсам, ошы Желмоғыз өчін аламын, Алманбеттің ордына ұшып тұрған Гүлчоро, сені сойып саламын, бабаң бақай қария, көпті көрген олия, ақылы көлдөй жария, ошы бабаң бақай дегендің башын кезіп албасам, оймоқтудан уздалып, ол жоқ ошондо қыздалып, қанекей менен айчүрек, ол жоқ атын қылбасам, ұшу тұрған береге, ала қандай қырғызтың қыздарының бардығын, ол жоқ қылып албасам, Сарыбай болбой өлейін, адүнө жүзін көрейін, тулбай тұлна чөгейін, деп өшентіп Сарыбай, алдындағы желмаян, аянбастан темініп, береги тұрған Гүлчоро, көргенде көңіл бөлініп, ал Сарыбай батырдан кем қалбастай көрініп, өзің көрген Гүлчоро, екі бетін қарасаң, асмандан жаған нұры бар, Құдай бетін салбай қал, нұрдан бүткен Алманбет шердің баласы, өзің көрген Гүлчоро, чоролордың сарасы, көкпек төмір киінген, гүлдіреген шерекен, айбықпаған ерекен, абайлап қара олтырсаң, ұшы тұрған Гүлчоро, ел Сарыбай батырға, тете келші немекен, Желмоғыз ұлы Сарыбай, еңчегер бойлы қапырай, Құдай бетін салбай қал,
алдындағы желмаян, ошо желмаяндың ошондо аябай камчы салды дейт, жекеге чыгып барды дейт, кезегиңдин эргиндеп, ошондо туруп калды дейт, ошо турган береги Сарыбай туруп кеп айтканда деп айтып, атаңдын көрү Гүлчору, кече сенин атаң Алмамбет, менин атам Желмогуз башын кезиптир, түйүнө чындап жетиптир. Эл Гүлчору сен болсоң, айтканыма көнөсүң, кезегимди бересиң, кырга туруп турасың, атыңдын оозун бурасың, алдымдагы желмаян, аябай камчы саламын, айкырып мен да барамын, ушул турган Гүлчору, кезегимди бербесең, айкырып найза саламын, кезегимди берерсиң, айтканыма көнөрсүң, деп ошондой дегенде, өзүң көргөн Гүлчору, алдындагы Актелки, аттын оозун бурду эле, ошо турган Сарыбай, кезегиңдин алгын деп, алдындагы Актелки, атын оозун буруптур, кырга барып туруптур, Кудай бетин салбай кал, кезегиңдин алгын деп өзүң көргөн Гүлчору, ал Сарыбай батырган адамдан артык капырга, ошондо кезегин берип турудум.